Шымкентте Абдудасы әлеуметтік желіде 100 мыңдап қаралым жинап, көкпар сүйер қауымның назарында болған Таутұмар тайының көкпары өтті. Елге белгілі тұлпар тұмардың төлі Таутұмар 8 айлық кезінен 4 миллион теңгеге бағаланып, елді елең еткізген еді. Бүгінде қалың көпшілік айтулы тайдың атына берілген дүбірлі дотада орталық атшабарда аузы-мұрнына дейін толтырды. Тай көкпарға ел аумағының әр қиырынан мыңнан аса жасөспірімдер қатысты. Айта кететіні, мұндай ауқымды дода жасөспірімдер арасында тұңғыш рет өткізіліп отыр. Алғашқы рет, расында біз оны көптен күткеміз. Сол осы күнге жеткенімізге бір шүкіршілік етеміз. Себебі осы кішкентай жас балдардан біздің ертеңгі күні ел чемпионаттары болады, халықаралық турнирлер болады. Соған іріктеп осы балдардан Құда қаласа біздің қазақ елінің байрақты жарыстарда сөйлеген намысын қорғайтын ұлттық құраманың жігіттері осы жерден шығады деп ойлаймын. Нұрасыл Әбдіхайым Таутұмар тай көкпарына арнайы Жетісай қаласынан келген жас шабандоз бұл додаға Таутұмардың бауыры Шақтұмардың бел баласын тізгіндеп кеп отыр. Бүгінгі доданы жетісайлық жігіттермен жетектесіп шаппақ. Осы уақытқа дейін өз өңірінде той көкпарларда өнер көрсеткен ол бүгінгі дода оның мансабындағы алғашқы ауқымды көкпар екенін айтады. Осындай бәсекеде көкпар тарту арманым еді. Мақсатқа жетуіме сеп болған ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін дейді жас шабандоз. Шынымен үлкен алғыс білдіремін осындай үлкен енді бұндай өмірде болмаған нәрсе ғой негізі. Жастарға енді зор мүмкіндік қол. Настрой жақсы енді. Мақсат енді салып кетсек дейміз ғой енді. Не айтса Аллан деген болады ғой. Таутұмар тай көкпарының демеушісі тай иесі Берік Сұлтан. Ол шараны ұйымдастырудың негізгі мәні ұлттық спортты өрлету мақсатында бозбалаларды үлкен додаларға кіріктіріп, жас шабандоздарды тәрбиелеу дейді. Ұландарды қанаттандыру үшін тай көкпарының жүлде қоры жомарттықтан кенде қалмаған. Өгіз өлді атты басты жүлде қоры Лада 14 автокөлігі, ал бару келу салымдары 100 мың теңгеден басталды. Бұл біріншіден тарихта бірінші өтіп жатқан тай көкпар. Енді адамды көзбен көріп тұрсыздар ғой қазір. Той көкпардың өзі бұндай болмайды негізі көбінесе. Бірақ мұны балаларға үлкен ынта болды. Айтпесе осындай талардың өзін бордақыға жіберіп сүйіп жататын еді ғой. Енді қазір тай көкпарға дайындап, шілде жемге апарып, оны суытып, кәдімгі жас балалардың махаббаты оянды да. Көкпар сүйер қауым жастардың қарқынын жоғары бағалады. Мұндай талас тартыста салым көре алмаймыз ау деп қыз додаға тың көзқарас салып тұрды. Бақтарын сынап көрсін деп енді жалпы мынау Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген жастар өте мықты, қарқындар айтқанда қарқыны күшті, барлықтарының қарқыны бірдей. Енді бұл тай көкпар болғаннан кейін айғыр емес, жілік майлары тоқ емес. Бұл тай болғаннан кейін сәл қысылса біреуі құлайды, басқа болатын. Мен енді өзімнің ойым салынбайды ау деп тұрмын. Айта кетейік, дүбірлі дода Қазақстан Республикасы мәслихаттарының 30 жылдығына арналды. Ұйымдастырушылар мәслихат қауымдастығына осы бір бастаманы қолдап, ұлттық спортты дамытып жатқандарына алғыс білдірді. Мұндай жас шабандоздарды баптауды дәстүрге айналдыру қолға алынатыны айтылды. Әділет Әнуар, Артем Пазылбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.